Тұр, жауынгер. Шайқас жақында басталады. Қандай шайқас? Мен қайдамын? Мынаны қайдан алдың? Костюміңді ки де алаңға шық. Әй, мен қайда екенімді айтпасаң, ешқайда бармаймын. Ау, жарайды, киінемін. Өз қалауыммен. Мынау қандай жер өзі? О, құдайым-ау. Мына жер маған таныс. Мүмкін, матрицаның жаңа түрі шығар. Үлкендерді сыйлау деген жоқ. Ей, біз қайдамыз? Бұл не деген система? Сендер әлемдегі ең мықты кейіпкерінің кім екенін білу үшін жиналдыңдар. Шайқас басталады. Қазір. Роршах күнделігі. Мені өзге ғаламшарлықтар ұрлап кетті. Түрлі киімдер киіп төбелесу үшін. Өзге ғаламшарлықтардың көңілін көтеру үшін шайқасудан бас тартамын. Бірінші рет емес. Шайқасудан бас тартсаңдар, өлесіңдер. Кешір мені, Джим. Спок! Тағы кім өлуге дайын? Мен өлгім келмейді. Мен өмір сүремін. Төбелесіңдер. Бұл Спарта емес. Экспекто. Абракадабра. Мен сені көздеп тұрмын. Иә, мен жартылай көріп тұрмын. Менің есімім Нигамантой. Мен капитан Джек Воробей. Есімім Бонд. Джеймс Бонд. Менің есімім Джейсон Борн. Менің ойымша, мен федералды агент Джек Бауэр. Бұл есімдер үшеумізге аз болады. Мүмкін емес. Иә, осыны жиі естимін. Мен сені сурет етіп саламын. Бастасаңшы. Бұл менің керемет жұмысым емес. Адаманти вибраниумды кеседі. Аа, ойдан шыққан химияны құрттым. Аяққа. Жолым болды. Жаман планета, жаман дәуір. Міне, ртуть, сен ақымақсың. Ох, бауырың жоқ болып, жолың болыпты. Әрине, мен жетім және жесірмін. Жаңа жылыммен мені. Вот. Мұз. Мә саған, ақ жүргінші. Мә саған, Сноу. Мә саған, көшірме. Мә саған, орк. Мә саған, аспан адамы. Чо там, біз нағыз галактика сақшысымыз. Жоқ, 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 тоқта, мен жай ғана адаммын. Неге шешілмей жатыр? Мен Грут. Бостандық. О, мен ақыры Биллді өлтірдім. А, жеңілдеп қалды ғой. Мынау барлық төбелес түрлерін біледі. Қалқанмен ауысқың келеді ме? Какого хрена? Нысанды өзің жасап қойыпсың ғой. Мынаның орны музейде. Сондықтан мен бірінші атамын. Өлетін уақыт келді, репликант. Қалай датың барды, сэр? Менің ойын алаңымнан кет. Барлықтарың тұтқындалдыңдар. Hasta la vista, baby. Өмір сүргің келсе, менен ары кет. Дракарис. Солай ма? Т-800, Марк 46 мен таныс. О, мүлдем қызық емес. Әлі де көрісеміз, Терминатор. Еу, сен галактика құртымен бірге болдың ба? Сенің ұстазың саған көмектеспейді. Күшіңді қолдан, Рэй, жібер. Иха, мен әйтеуір атымды ақтадым. Екеуінің бағасы бір. Мен келе жатырмын. 12 күнде саған жетемін. Қоңыздарды жек көрем. Түкке тұрмайтын адам. Автобот, шығайық. Ах, іш киімін киюді ұмытпапты ғой. Дәрігерлерді жек көремін. Өмір ол артық бағаланған феномен. Мәссаған, бәрін бір кезде өлтіре салды ғой. Доктор Манхэттен, егер сен шынымен де өмір мағынасы деп сенсең, оны өзіңе және басқаға дәлелдейтін бір амалы бар. Сенің логикаң анық, профессор. Мына көк нәрсені кім тазалайды? Демек, біз ғана қалдық қой. Солай, ұзақ емес. Марвел, бірге! Рахмет, доктор Джонс. Жарғанат өрмекшіні жейтінін білесің бе? Мен сені вегетарианец деп ойладым. Үлкендерді сыйла. Сен қандай программасың? Джедайдікі. Вау. Мә саған ең жақсы артефакттарды алып кеткенің. Иә, бірақ мен оны өзіме қалдырған жоқпын ғой. Қызық. Мені қамшымен ұрған соңғы адам кожа киген. Ах, неге бәрі жарқанат? Менде бәрі жарқанат формасы. Тыныштал. Эх, олардың бәрі қорғалған, сиқыр, супер күштері бар. Ал бізде не бар? Оқ пен қамшы. Менімен бірге мазарларды аралағың келеді ме? Мен аралайтын соңғы мазар сенікі болады, Джонс. Соқыр болып қалдым. Тоқта, сен киіміңді шешіп, қаруыңды тастайсың. Қымбаттым, мен ақымаққа ұқсаймын ба? Дайын, дайын. Тағы не істесем болады? Фу, сен дәл қазір киіміңді қайта киесің. Не сиқыр мынау, чувак? Қызықты технология. Қарасы бар ма? Жоқ, жасыл түсте бар. Өте қызықты. Мені бөліп тастады. Енді жоқ болуға дайындал. Шынымен де қолымнан келді ме? Дэдпул, сен мықтысың. О, бұл қуанышты жаңа ғана ойлап тапқан бимен аяқтайын. Іш қимылы деп аталады. Жа, чик, жа, чик, чик, жа, жа. Мені ақырындап көтер, Скотти. Сөйтіп, менің денем қалпыма келгенше, уақытыңды бұл жерде не болып жатқанын түсіндіруімен құрт. Уақыт келгенде бәрін айтамын. Оған дейін тағы бір нәрсе қажет. Сен жамандар жиналысын білетін шығарсың. Не?